Достар, барлықтарыңа сәлем. Бүгін айтылатын кино атауы Райземной. Адамдар қарыз демесе кредиттері болып, оларды төлей алмаса, өмірлерінен 40 жыл уақыттарын сатады. Болашақта кедей адамдар қаражаттан қысылып, ақша таппай жатса, ДНК-лары сәйкес бай адамдарға өзінің өмірлерінің жылдарын сатады. Олардың жастарын ауыстыратын үлкен мықты компания Айон. Ол жерде менеджер болып жұмыс істейтін жігітті көрсетеді. Ол кедей, құжаттары жоқ иммигранттар отбасын тауып алып, кәмелеттік жасқа енді толған баладан 15 жыл өмірін 700 мың евроға сатуға көндіреді. Бұл ақша барлық қарыздарынан құтылып, жаңа өмір бастап, өз отанына көшіп кетуге жетеді екен. Жігіт жақсы сауда жасап ментораға барып, компанияға бет бұрады. Ол жерден өздерінен жасы үлкен кісі жас балалармен суретке түсіп жатқанын көреді. Бірақ шын мәнінде бұлар өз жылдарын сатып жіберген адамдар. Жұмыс орнына жете бергенде митингке шыққан адамдарды көреді. Олар бұндай іс-әрекетті байлардың кедейлердің арқасында өмір бойы өмір сүруін әкеп соғады деп көтеріліс жасап жатыр. Макс компанияға қашып кіреді. Ол жерде үздік менеджер атты іс-шара болып атады. Макс осы атаққа ие болып төс белгі алады. Бұл соңғы бір айда 270 жыл сауда жасаған екен. Сценаға осы компанияны ашқан адам Софи Тайсон шығады. Софи Тайсон бұл компанияға үлкен табысқа жетіп, Нобель иегерін алып үлкен қаржы тапқанын айтып атады. Осы сәтте арнайы Айон клиникасында мықты байлар мен оқымыстылар жастарын жасартып жатқанын жөнісін көрсетеді. Аяқ асты сол жерде бір санитар шпион жігіт мылтық алып бәрін атып тастайды да қабырғаға арнайы белгі салып кетеді. Бұл белгі осы компанияға қарсы жасақталған адам ұйымы болып шығады. Осы іс-әрекетті зерттеуді Новак есімді арнайы охрананы жалдайды. Әрі қарай Макс өзінің әйелімен жаңадан кредитке сатып алынған үйіне барып, бүгінгі марапатын жуып, көлдің жағасында үй алып балалы шағалы болғысы келетінін пландайды. Келесі күні қыз бен жігіт төркініне келеді. Бірақ қайынатасы бұл жігіттің жұмысын құптамайды. Кедейлер байлар үшін азық деп айтады. Сол үшін қайтар кезде әкесінің сөзі үшін екеуі ұрысып қалуға аз қалады. Өстіп үйіне жетіп қалғанда жаңадан алған үйінің өртеніп жатқанын байқап қалады. Макс уайымдамай страховка үйдің бәрін жабады деп сеніп тұрады. Солай олар страховка компаниясына барады. Бірақ үй өзінің салықтықтарынан өртенген. Свет жағып кеткенсіңдер деп менеджер төлемей қояды ақшасын. Енді банк қыздың 40 жыл өмірін алуға тура келеді. Жігіт 20 жылдан бөлісемін деп айтады. Бірақ жігіттің өмірін сатып алатын донор баяғыда қайтыс болып кетіпті. Енді оны өмірдің керегі жоқ екен. Екеуі көңілсіз офистен шығып бара жатқан кезде, оларды полиция қызметкерлері тоқтатып алып, еленді алып кетеді. Макс жұмысқа асыға жүгіріп барып директордан қарызға ақша сұрайды. Директор тауып берем деп айтып кетіп қалады. Келесі күні адвокат пен жігіт медицина орталығына бірге барады. Бірақ оның ішіне кіргізбей қояды. Ол охранлардан қашып кіріп, аяғында ұсталып қалады. Қызды креслоға байлап, операциясын өткізе бастайды жігіттің көзінше. Операциядан кейін жігіт қызын алып, арзандау квартираға алып барып, сол жаққа барады. Қыз ұйықтай алмайды, қайта уайымдап айнаға қарай береді. Кәрілік процесі біраз уақыт алады. Келесі күні Макстың телефонда SMS келеді. Ол ақша түсті екен деп асығып жүгіріп барып қараса, ақша емес. Ол жұмысында көтерілгені жайлы SMS келеді екен. Макс жұмыс орнына барып директорына ақша бермедіңіз ғой деп сұрайды. Директоры болса, мен ақшаның орнына саған жұмысыңды көтермеледім дейді. Сол кезде директорының жасарып кеткенін Макс бірден байқап қалады. Макс сол кезде түсінеді, әйелінің өмірі осы директорына алған екен. Кешке үйіне келсе, әйелі картиып кетіпті. Өз-өзін жұбату үшін ол боянуда күйеуіне кеткенін сұрайды. Мен кәрі, сен жассың, екеуміз сәйкес келмейміз дейді. Бұл сөзіне ашуланып, сыртқа шығып кетіп қалады. Сыртқа шықса, бір жас қыз наркота сатып аласың ба деп қасына жаулай бастайды. Жігіт оған, жасында келмей неғып бұндай әрекетпен айналысып жүрсің деп қызды қуып жібереді. Келесі күні әйелін әке-шешесіне әкеп тастайды да жаңағы қызды аңди бастайды. Қыз жасалу процестен өткенін байқап қойып, оны қыспаққа алып, жасырын компаниялардан сұрап алады. Сөйтсе, жаңағы қыз жасырын компания арқылы өзінің жасын жаңартып алған екен. Ендігі кезек директорды аңду болады. Директордың үйінен машина шығып бара жатқанын байқап қалып, оның артынан аңди бастайды. Ол бір бейіт басына келіп тоқтайды. Сол жерден Софи Тайсонды тауып алып, оны ұстамақ болған кезде, ол жігіт сасқалақтап қалады. Сөйтсе қыз одан да қатты жасарып кетіпті. Қыз көре сала қаша жөнеледі. Артынан қуып Софи Тайсонды ұстап алып, ұстаған жеріне адам үйін белгісін салып кетеді.
Кейін әйелінің жұмысына барып әйелін жасартамын, амалын таптым деп көндіріп алып шығады. Бос гаражға келіп әйеліне қызды көрсетіп, басқа қалаға өтіп операция жасатып алайық деп сұрайды. Осы сәтте бұларды жалдамалы әскерлер іздей бастап, GPS арқылы гаражға келеді. Олар гараждан ешкімді таппай қояды. Новик охрана бастығына қалжыңдап қоюын сұрап, қырмаңдай бастайды. Бірақ әйел айтады: "Мен сен ойлағаннан да жасым үлкен" деп. Сөйтсе Софи Тайсонның өзінің сенімді әскерін кезінде жасартып алыпты. Компьютермен іздеп жатқан кезде екеуі біреудің суретіне түсіп қалыпты. Басқа қалаға жетер кезде жағалаудан полицияларды көріп қалады. Сол кезде қасынан бір отбасы өтіп бара жатады. Соларды заложникке ұстап алады. Солар арқылы полиция бекетінен өтеді. Шекарадан өтіп жаңағы отбасын босатып телефондарын тартып алады. Жол жүріп келіп түнеуге ескі үйге кеп тоқтайды. Жаңағы жас қыз: "Мен Софи Тайсон емеспін, оның кіші қызы Мария Тайсонмын" деп айтады. Макс бұған сенбейді. Софи Макстан суға түсіп алуын өтінеді де жігітті ұрып қашып кетеді. Қашып бара жатып суға батып кетеді. Сол кезде бұны тауып алып құтқарып алып қайта байлап қояды. Макс пен Элина махаббатпен айналысып ұйықтап жатқан кезде бұларды адам ұйымы ұстап алады. Олар жігітке қыз Софи Тайсон емес екенін және үйлерін өртеген Софи Тайсонның өзі екенін айтады. Олар Максты бірінші этажға түсіреді. Сол кезде Айон компаниясының әскерлері де келіп жете бастайды. Максты далаға жалғыз шығарып жібереді. Макс далаға жалғыз шығып, Софи Тайсонмен жеке сөйлесуін талап етеді. Софи машинадан түсіп, жігітке жақындайды. Қыз тірі екенін көргің келсе, ішке кіруін талап етеді. Софи келісіп атына ілесе бастайды. Сол кезде охранасы. "Шешесі бізбен келгенін қайдан білдің?" деп сұрайды. Жігіт сасқалақтап үндемей қояды. Сол кезде Новик сатқын болып, Софи Тайсонды атып жібереді және өз оқтың астында қалады. Макс ішіне жүгіріп кіреді. Соғыс басталып кетеді. Жігіт машинаға отырып, от алдыра бастайды. Мария қолына қару алып, әйелін көздеп атып жібереді. Бірақ мылтықта оқ жоқ болып шығады. Элина ашуланып қызы ұрып тастайды да жолға шығып кетеді. Жолда Макстың ойы өзгеріп кетіп, "Қыздың еш күнәсі жоқ қой, босатып жіберейік" деп өтінеді. Әйелі ашуланып: "Онда өз-өзіме қол жұмсаймын. Менің өмірімнің ешкімге түк емес екенін ғой" деп жігітті қуып жібереді. Элина ескі заводқа қызды алып барып, басқа компанияны тауып, қызды байлап операциясын жасатып алады. Келесі күні Мария жылап жолда жалғыз кетіп бара жатады. Оны көрген машина тоқтап, қызды алып кетеді. Макс баспана іздеп лагерге барып, ал қызды жаңағы көлікке шешесіне алып келеді. Софи Тайсонда бронежилет болып шығып тірі қалған екен. Қызды көрген охрана қызды аяп, "Мен жұмыстан өз бетімнен шығамын" деп өтініп, жұмыстан кетіп қалады. Келесі күні Мария картиіп кетеді. Шешесінен сұрайды: "Менің өз өмірімді қайтадан қайтарыңыз" деп. Шешесі бұған: "Саған басқа донор табамыз. Мен өз өмірімді саған бере алмаймын" деп жауап тартады. Арада 5 айдай өтеді. Макс су жағасына келіп, су жағасына қарап тұрады. Ол жақтан Элина жүкті, бірақ қасында басқа жігіт болады. Және алыстан ол да Максты байқап қалады. Жігіт кері шегініп, өкпесі түсіп, көлікке отырады. Сол сәтте Макс адам ұйымына жұмысқа кіргенін байқап қаламыз. Бұл ұйым осы жасырын және Айон клиникаларын жоюға құрылған ұйым екенін көреміз. Осымен киномыз аяқталады. Және достар, кино жайлы қандай ойларыңыз болды? Комментке қалдырып кетейік.